Мәссаған, достар, біз келешекте миссиямызды аяқтадық. Енді қазір мусорный, міне, қараңдар, мусоровозымызды біз әкеп қойдық. Енді келешек тағы да бір миссия орындаймыз, достар. Қазір енді тағы да не ұрлайтынымызды әлі білмейміз енді. Қазір картамен барамыз да, енді барғаннан кейін белгілі болады. Мә, мынау Кадиллак Эскалейдқа ұқсайтын бір машина екен, бірақ анау Кадиллак Эскалейд емес қой примерно ше. Қазір көреміз, достар. Мә, мынаны қара, мына мусоровоз мені қағаздады ғой тірідей. Болмайды ғой мыналардың. Ей, достар, че там, қалайсыңдар, достар? Сендермен бірге Микобай. Лайк басып, подписка жасап, тіркеліп отырыңдар, таратып отырыңдар, достар, қолдап отырыңдар. Біз порт миссиясына дайындалып отырмыз ғой ше, плотный дайындық қой кәдімгідей ше. Бір құдалыққа барып жатқандай масқара дайындалып отырық қой мына жақта ше. Сол енді, өйткені енді ограбление жасағаннан кейін плотно дайындаласың да, жалғыз емессің да мына жақта ше. Бәленбай адам қосылып отыр ғой мына жақта. Примерно нормальный күш болатын сияқтымыз ғой, бұйырса. Мә, мынаны қара, адамдар ызаланып отыр дейді ғой мына жақта ше. Аны қара, арт жақта жүр ғой адамдар ызаланып, қызыл қызыл точкалар. Қазір біз оларға қарамастан келешекте миссияларды орындап отырмыз да мына жақта. Такс, ашес, міне. Е, мынау оружие ғой мынау. Қандай оружие аламыз мына жақтан? Вроде оружиенің бәрі бар сияқты еді ғой бізде. Комбинезон дейді, үш комбинезон сатып ал дейді ғой. Да, жоқ, мынау емес, бізге комбинезон керек, комбинезон. А, вот же комбинезондар. Болды, болды, болды. Так, мынау пойдет. Жилет қой, мынау пойдет, пойдет. Все, комбинезон алынды. Аяқтан шығайық, миссиямыз аяқталды. Енді тағы да кезекті миссияға көшейік. Қазір «выполнено» деп шығу керек. Е, болды, спецодежда бәрі алынды. Так, қаяқта? Міне, келешекте миссия. Кәне, аған барайық енді. Мына жақта не екен қазір? Мына құдай біледі. Қазір Тревор телефонды алып, бәсе, бәріне звондап айтады да: «Е, че там, жігіттер, қайдасыңдар? Мен орындап қойдым», — деп. Так, списоктан өшіре салыңдар дейді. Үш комбинезон алып қойдық. Айтып тұрмын ғой, миссияға плотно, четкий дайындық болып жатыр да ана жақта ше. Мә, мынаны қара, светофор жоқ примерно біреу. Мынаның бәрі ущерб қой негізінде ше. Тұрған жерінде бойня кіріп кете ме? Жоқ, бойняға кіргім келмейді, қайта атысқым келмейді аналармен ше. Қайта қайта айтысып атысып жалықты ме. Так, енді мына жақта не күтіп отыр екен бізді? Мұнда не бар? Қазір бәріміз қарап тамашалаймыз. Е, ал сіздер тек қана бостан бос қарап отырмай, е, таратып отырыңдар, е, репост жасап, лайк басып, жақындар, достарына айтып: «Е, бұндай Микобай деген арнасы бар екен, енді бастап жатыр мына ютубер», — деп, «давай қолдап жіберейік оны, көмектесіп жіберейік», — деп. Ертең ол подписчиктер ұмытпайды ау деген ойда болады да бәрі. Так, эвакуаторды ұрлап алып кет дейді ғой мына жақта. Е, мынау екен ғой эвакуатор. Так, қайсы? Ә, мынау тягач қой, Франклин айдап жүрген эвакуатор. Мынаны қара, четкий машина тұр ғой мында. Мә, е, мынау мен эвакуатор, менің эвакуаторымда нем бар деп мына шал жүгіріп келе жатыр. Қой, шал, жете алмайсың. Все, болды, эвакуатор менікі. Анаң қара, артынан қуып келейін деп тұр ғой ана шалшы. Ана шалдың машинасын көрдіңдер ме? Четкий екен машина. Мә, мынаны қараңдар, мына қайықты қараңдар. Е, эвакуатор алмағанда мына қайықты ұрлап алып кетуші едім. Е, достар, эвакуатор жарайды, енді миссиямызға дайындалып отырмыз ғой. Енді миссиямыздың бәрін сәтті аяқтауымыз керек, бәріне четко дайындалып отырмыз. Мә, мынаны қараңдар, ана шал келе жатыр артынан. Ё-моё, достар, не істесек болады? Е, қазір ана шал келе жатыр артынан, қара, қуып келген ғой мына жаққа, кәдімгідей қуып жеткен ғой. Мә, қараңдар, достар. Е, ма, мына шалмен бір нәрсе істеу керек примерно, әйтпесе бір нәрсе істемесем болмайды ау мына шалмен. Э, бұл менің эвакуаторым деп тұр ғой. Мә, аңғараңдар, мә, адамды өлтірсе де бос қалмайды ғой анау. Ема. Мен де байқамай өлтіріп қойдым бір адамды шы. Бір аңғарашы, шалын, дерзкий шал ғой мынау деген. Арттан қалмайды қуып келе жатыр ғой кәдімгідей. Ема, қазір надо оторваться дегендей ғой мынаны. Болды ғой деме, қалды ғой деме ана шал. Шалды қараса, қуып келе жатқан арттан. Бой бермей. Ема. Достар, солай деңдер. Басқа чё, не жаңалық болып жатыр жалпы сендерде? Мен үлкен ұлым ұйықтап қалды. Мен жанында отырып видео түсіруші еді екеуміз бірге. Жай үйге келсем, пью етіп ұйықтап отыр екен да. Енді о да садик қой енді тоже. Садигіне барады дегендей ғой. Біз болды немемізге келдік, базамызға келдік, эвакуаторды алып келдік. Қазір Франклинмен, Майклмен бір хабарласып сұраймыз, не, чё, как там дегендей. Может, арамызда Дэйв та болып қала ма екен, бақылаймыз, көреміз. Мә, мынаны қараңдар, мынау не деген машина, мынау не деген машина, мынау, мәссаған. Форд па, Форд па, Америкос қой мынау деген. Мәссаған, мынаны қарашы. Зор екен енді машинасы. 4 ФД екен да еще. Ема. Так, қандай транспорт ол? Ана үш транспортты ұрлауымыз керек қой айтпақшы еще. Ё-моё.